Армысыздар ма көрермендер? Қазақ тілі сабағымызды бастаймыз. Ең бірінші лексика. Лексика дегеніміз бұл тілдегі барлық сөздер жиынтығы. Ал лексиканың зерттеу нысаны болып табылатын бұл сөз. Яғни сөздің белгілі бір ұғымын және мағынасын зерттей келеді. Яғни қолдануына байланысты сөздер архаизм, историзм, неоизм, диалект, термин, кәсіби секілді болып келеді. Ал енді мағыналарына қатысты терминдер тура, ауыспалы, және көп мағыналы, синоним, антоним, немесе амонимді болып келеді. Ал енді біз сіздермен бірге қазір сөздерді қарастырайық. Қазақ тілінде мысалы лексикалық мағынасы жоқ сөздерді келсек, ал енді сөздер тура және ауыспалы мағынада болып келеді. Тура мағынадағы сөздер бастапқы және тура мағынада беріледі. Мысалы, адамның аяғы тура мағынада, адамның қолы, көзі, ыдыстың түбі деген секілді болып келетін болса, ауыспалы мағынада, яғни сөзді басқа бір түрмен жеткізіп келеді. Мысалы, суық хабар, яғни жағымсыз хабар деген сөз. Сөздің төркіні, сөздің тобықтай түйіні деген сөз. Әңгіменің басы, яғни бізде тура мағынада беріліп тұрған жоқ. Сол ауыспалы мағынада болып келіп тұр. Енді сіздерге ай-тест сайтына тіркелуге кеңес беремін, және осы бағдарлама арқылы сіздер өздеріңіздің білімдеріңізді тест тапсыру арқылы білетін боламыз. Лексикалық мағынасы бар сөздерді белгілеңіз. Яғни осы жерде біз сіздермен бірге тесттерді қарастыратын боламыз. Лексикалық мағынасы бар сөзді белгілеңіз. Отыр сөз, қимыл әрекет болған толық мағыналы сөз. Келесі сөз. Ауыспалы мағына сөз қатысқан сөйлемді көрсетіңіз. Қол бастаған батырды айт. Яғни қол сөз тура мағынада берілген. Қол бастау деген тіркесте ауыспалы мағына болып тұр. Ауыспалы мағына сөз қатысқан сөйлем. Қол бастаған батырды айт. Көп мағыналы сөзді анықтаңыз. Көз. Дұрыс айтады. Көз. Әңгіменің мысалы, білмеймін. Биік сөздің тура мағынада қолданылған биік тау. Биік сезім демейміз. Биік сөз, міне, тура мағынасында биік тау. Тура мағынада келіп тұр. Лексикалық мағынасы бар сөз 60. Яғни бұл лексикалық атау болып келеді. 60 сөзі сандық ұғым атауы болғандықтан. Келесі. Тура мағыналы сөз табыңыз. Құлағым ауырып жүр. Тура мағынада. Тура мағынада қолданылған сөз бар қатар табыңыз. Аяғы сырқырап қоя берді. Аяқ дене мүшесіндер. Ал жұмыстың аяғы, ісінің аяғы бұл ауыспалы мағына. Аяғы сырқырап қоя берді. Яғни бұл тура мағына. Тура мағынада тұрған сөзді көрсетіңіз. Байқаусызда тілін тістеп алды. Міне, тура мағына. Енді соңғы тест, ауыспалы мағынада тұрған сөз көрсетіңіз. Бұлақтың көзін ашу, игі іс. Көзін ашу. Міне, іс деген тура мағына, ашу деген тура мағына. Ал көзін бұл ауыспалы мағынада береді. Ал енді сіздермен бірге келесі сабақта лексиканың тағы да көретін боламыз. Аман сау болыңыздар.